Құрметті студенттер, сіздер назарларыңызға ұсынылып отырған пәннің аты басқару есебі. Бірінші тақырыбымыз, дәрістің бірінші тақырыбы басқару есебі туралы жалпы түсінік. Тақырып бойынша қарастырылатын сұрақтар. Басқару есебі мәнін анықтау, басқару есебінің принциптері, басқару есебінің мақсаты, және қаржылық, және басқару есеп жүйесінің салыстырмалы сипаттамасы. Жалпы бухгалтерлік есеп кәсіпорында жүргізілетін мынандай мақсатқа мүдделі. Ең бірінші, кез келген кәсіпорынның қаржылық жағдайы туралы, қызмет нәтижелері туралы, қаржылық жағдайындағы өзгерістер туралы толық дұрыс ақпаратпен қамтамасыз ету болып табылады. Сондықтан ақпарат пайдаланушылар келесі топтарға жіктеледі. Біріншіден, сыртқы ақпарат пайдаланушылар, немесе инвесторлар, кредиторлар, жабдықтаушылар, сатып алушылар, қызметкерлер, мемлекеттік ұйымдар, жалпы жұртшылық болып сыртқы пайдаланушылар деп аталады, және ішкі пайдаланушылар. Ішкі пайдаланушылар оларға сол кәсіпорынның басшылығы, әртүрлі құрылымдық деңгейдегі менеджерлер, немесе бір сөзбен айтқанда кәсіпорынның басқару функциясын атқаратын персоналы жатады. Сонымен ақпарат пайдаланушылар бухгалтерлік есептің екіге бөлінеді: сыртқы пайдаланушылар және ішкі пайдаланушылар болып. Бір тұтас бухгалтерлік есеп жүйесінің ақпарат пайдаланушылардың көмегімен екі топқа жіктелуіне байланысты бухгалтерияда екі топқа жіктеледі: қаржылық бухгалтерия және басқару бухгалтериясы болып. Қаржы есебінің мақсаты сыртқы пайдаланушыларды кәсіпорынның қаржылық жағдайы туралы ақпаратпен қамтамасыз етуден тұрады. Басқару есебінің мақсаты кәсіпорын құрамында басқарушы персоналды, басқару функцияларын атқаруға қажетті ақпаратты дайындаудан тұрады. Яғни қаржы есебі сыртқы пайдаланушылар үшін ақпарат дайындайтын болса, басқару есебі тек ішкі пайдаланудағы мәліметтерді өңдейді. Басқару есебі оқу пәні ретінде қашан пайда болды? Ең бірінші, Американдық бухгалтерлер ассоциациясының түлектері бухгалтер талдаушы деген квалификацияға иеленді. Ол 1972 жылы іске асты. Содан бастап жалпы бухгалтерлік есептің қаржылық есеп және басқару есебі деп екіге бөлінуі пайда болды. Бірақ біздің отандық экономикада басқару есебі жаңа құбылыс деп айтқан қателік болады. Бухгалтерлік есептің қазіргі атқарып атқан жұмысын совет дәуірінде де өте кең көлемде қолданған. Ол кезде жалпы бухгалтерлік есеп, басқару есебі өндірістік есеп деп аталған. Бірақ қазіргі басқару есебін өндірістік есеппен теңдестіруге болмайды. Өндірістік есептің мақсаты ол қорлардың құнын бағалау, өндірістік шығындар туралы мәліметтерді жинақтап, өнімнің өзіндік құнын калькуляциялау болып табылады. Ал басқару есебінің мақсаты өндіріс шығындарын азайту, табысты ұлғайту және тиімді өнім құрылымын қалыптастыру болып табылады. Сонымен басқару есебі дегеніміз бұл кәсіпорынды басқаруға қажетті ақпаратты идентификациялау, өлшеу, тану, жинақтау, жіктеу, жүйелеу, өңдеу, талдау, бағалау және мүдделі тұлғаларға беру процесі деп түсіндіріледі. Басқару есебінің мәні. Басқару есебінің мәні әртүрлі деңгейдегі кәсіпорынның басшыларына басқару шешімдерін дұрыс қабылдау үшін қажетті көлемде жинақталған ақпараттар тұрады. Басқару есебінің негізгі мақсаты: біріншіден, жедел басқару шешімдерін қабылдауда басқарушыларға ақпараттық көмек беру. Екінші, кәсіпорын қызметінің экономикалық тиімділігін бақылау, жоспарлау және болжау. Үшінші, бағаны қалыптастыру үшін базаны қамтамасыздандыру. Төртінші, кәсіпорынды дамытуда едәуір тиімді жолдарын таңдау. Басқару есебінің қағидалары:
яғни басқару есебі белгілі бір қағидаларға сүйеніп жұмыс атқарады. Яғни ол кәсіпорынның үздіксіз жұмыс жасау қажеттілігі, жоспарлау мен есеп беру үшін біркелкі бірлік өлшем бірлігін ұстану, кәсіпорынның құрылымдық бөлімшелерінің нәтижелерін бағалау, бастапқы және аралық ақпараттарды бірнеше рет қолдану, басқару дәрежесінің арасындағы коммуналдық, коммуникациялық байланыстардың негізі ретінде ішкі есептіліктің көрсеткіштерін қалыптастыру және коммерциялық қызметті, қаржыларды, шығындарды басқаруда смета әдісін қолдану. Жалпы басқару есебі көбінесе өнім өндіретін кәсіпорындарда ұйымдастырылады. Басқару есебі өте қымбат және күрделі ұйымдастырылады. Сондықтан да белгілі бір басқару есебінің атқаратын қызметтері бар. Олар жедел басқарушылық шешімді қабылдайды, бақылайды, басқарушылық деңгейінде ағымдағы жоспарлау үшін қажетті ақпаратпен қамтамасыз етеді. Басқару деңгейлерімен бірдей деңгейдегі әр түрлі құрылымдық бөлімшер арасында ішкі байланыс құралы болып тұратын ақпарат қалыптастырады. Мақсатта қол жеткізуде жалпы кәсіпорында және бөлімшелердің ішкі қызметінің нәтижелерін бағалау мен жедел бақылау жүргізеді. Басқару есебінің ерекшелігі, яғни біз алдыңғы слайдтарда айтып кеткеніміздей, жалпы бухгалтерлік есеп қазіргі кезде екіге бөлініп отыр. Қаржылық есебі және басқару есебі. Яғни басқару есебінің басқа есептерден ерекшелігі, біріншіден, интегралданған есеп ретінде өндіріс шығындарын есептейді, талдайды, жіктейді, бақылайды және жоспарлайды. Сондықтан оның мақсаты өндіріс шығындарын азайту, табысты ұлғайту және тиімді өнім құрылымын қалыптастыру болып табылады. Яғни басқару есебінің негізгі ерекшелігі ол кез келген кәсіпорында өнім өндіретін, қызмет көрсететін, жұмыс орындайтын кәсіпорында шығындарды азайту, табысты ұлғайту сияқты негізгі мақсаттарды алға қояды. Яғни ең бастысы басқару есебі үшін калькуляциялау мен шығындар жөніндегі ақпараттарды жинақтап ұйымдастыру болып табылады. Басқару есебін ұйымдастыру ол кез келген кәсіпорынның ішкі жұмысы. Кәсіпорынның әкімшілігі шығындарды қандай бөліктерге жіктейтіндігін, олардың нақты стандарттық есебін жүргізуді, шығындарды толық және бөлшектеп жүргізуді өздері шешеді. Яғни басқару есебі үшін басқару есебінің мәліметтері тек қана сол кәсіпорынның ішкі жұмысы болып табылады. Басқару есебінің жүйесі келесі көрсеткіштер арқылы сипатталады. Бірінші, ақпараттардың көлемімен, екінші, ақпараттардың мақсаттарымен, ақпараттардың критерияларымен, мақсатқа жету құралдарымен, элементтердің құрамымен және олардың байланыстарымен. Басқару есеп жүйесінің жүктелу бойынша негізгі белгілері. Жалпы қаржылық және басқару есебі кәсіпорында жүргізілген кезде екі түрге жіктеледі. Бірінші, интеграцияланған жүйе, онда қаржылық есепте, басқару есепте бір бухгалтерияда жүргізіледі, бір шоттар жүйесін қолданады. Яғни қаржылық есеп үшін де, басқару есеп үшін де бір шоттар жүйесі қабылданады. Ал екінші белгі ол автономдық жүйе. Мұнда басқару есебі қаржылық есептен мүлдем бөлек жүргізіледі. Ол кәсіпорында екі бухгалтерия қалыптастырылады. Бірі қаржылық есептің жүйесін жүргізумен айналысады, екіншісі басқару есебінің жүйесін қалыптастырады. Онда бөлек шоттар жүйесі тағайындалуы қажет. Сондай ақ келесі белгілері ол өзіндік құнға шығындарды толық қосады және шығындардың жедел есебін жүргізеді. Басқару есебінің әдіс тәсілдері. Олар келесіде элементтерден тұрады. Бірінші, құжаттама, инвентаризация, бағалау, топтамалар, бақылау шоттары,
жоспарлау, нормалау, лимиттеу, талдау, бақылау. Және басқару есебінің ең маңызды басқа есептен ерекшеліктерінің бірі ол жауапкершілік орталықтары бойынша есеп жүргізеді. Жауапкершілік орталықтары дегеніміз ол кәсіпорынның белгілі бір құрылымдық бөлімшелері. Егер де ол өнім өндіретін кәсіпорын болатын болса, онда ол белгілі бір цехтар, және энергетикалық цех болуы мүмкін, асхана немесе басқа да құрылымдық бөлімшелердің әрқайсына жеке-жеке есеп жүргізеді. Жауапкершілік орталықтары кез келген кәсіпорында мынандай топтарға бөлінеді. Шығын орталығы, түсім орталығы, табыс орталығы және инвестиция орталығы. Сонымен басқару және қаржылық есеп жүйелерінің салыстырмалы сипаттамасын өздерің көріп отқан слайдтағы бірнешесіне тоқталайық. Ақпараттың негізгі тұтынушылары бойынша біз алғашқы слайдтарда айтып кеттік. Жалпы бухгалтерлік есепте ақпарат пайдаланушылар қазір сыртқы және ішкі болып екіге бөлінеді. Яғни тағы да айталаймыз, басқару есебі ішкі ақпарат пайдаланушылар үшін ақпарат жүргізіледі, ал қаржылық есеп сыртқы ақпарат пайдаланушылар үшін мәліметтер дайындайды. Яғни ең бірінші салыстырмалы сипаттамасындағы ерекшелік осында. Ақпарат жинау мақсаты да тура солай. Яғни қаржылық есебі көбінесе ішкі пайдаланушылардың қажеттілігін қанағаттандырмай жатады. Сондықтан басқару есебі түгелдей ішкі пайдаланушылар үшін ақпаратты жинақтап, өңдеп, талдап, идентификациялап беріп отырады. Есепті жүргізу мақсаты, шығындарды топтастыруы, есептің негізгі объектісі, есеп беру жасау кезеңі, яғни қаржылық есеп үшін белгілі бір жаңағы кварталда немесе жылдық есеп беру нақты белгіленген болса, ал басқару есебі мәліметтерін кез келген басшыға қажетті уақытта жасау қажет болады. Жалпы басқару есебі ол шығындар есебі. Кез келген кәсіпорында шығындарды есептеу үшін калькуляция әдісі қолданылады. Калькуляциялау дегеніміз өндірілген өнімнің, атқарылған жұмыстың, көрсетілген қызметтің өзіндік құнын есептеу, немесе өнімнің бір өлшемінің өзіндік құнын есептеу болып табылады. Калькуляциялаудың элементтері: шығындардың есеп объектісі, калькуляциялаудың объектісі және калькуляциялық бірлік. Яғни калькуляциялау кезінде міндетті түрде осы элементтерге көңіл бөлінеді. Мысал ретінде айтатын болсақ, калькуляциялау өндіріс, егер де мал табынын алатын болсақ, онда жалпы табын бір кәсіпорындағы мал шаруашылығымен айналысатын кәсіпорында, яғни сүт, ет өнімін беретін табын шығындардың есеп объектісі болып табылатын болса, ал соның табынның сүті, еті калькуляциялаудың объектісі болып табылады. Ал сол кәсіпорындағы сүтті, етті қандай өлшем бірлікпен өлшейтін болса, мысалға литр, килограмм, онда ол калькуляциялық бірлік болып табылады. Калькуляциялаудың түрлері: калькуляция уақыт бойынша құрастыру, алдын алушы және кезекті болып табылады. Алдын алушыға жоспарлы, сметалық, нормативтік және өнімді дайындағанға дейін есептелетін алдын ала шамалау калькуляциясы болып жіктеледі. Өзіндік құнға қосылған шығындардың құрамына байланысты калькуляциялау цехтік, өндірістік, толық өзіндік құн калькуляциясы болып жіктеледі. Калькуляциялау кәсіпорындарды қамту аймағына байланысты дара, фирмалық және салалық болып бөлінеді. Сонымен қатар параметрлік калькуляцияларда көбінесе пайдаланылады. Параметрлік калькуляциялар сапасы нақты өнімнің өзіндік құнын есептеу үшін құрастырылады. Осы тақырып бойынша жалпы материалдарды бекіту үшін келесі бақылау сұрақтарын көңіл аударыңыз. Басқару есебі туралы жалпы түсінік. Басқару есеп пәні нені зерттейді? Басқару есебінің объектілері қандай? Басқару есебінің маңызды мақсаттары, басқару есебінің қағидалары, басқару есебінің мақсаты, басқару есебі мен қаржы есебінің айырмашылығы, басқару есебі жүйесі қандай көрсеткіштермен сипатталады? Басқару
әдіс тәсілдері қандай элементтерден тұрады, басқару есебі ақпараттарына қандай талаптар қойылған. Назарларыңызға рахмет.